Қайырлы күн, менің ютубтағы оқырмандарым! Күз келді, күн суытты дегенде, үйде кішкентайы барлар түсінеді. Уже бізде от жағу процесі басталып кетті, тезек жиналып. 2 айлық шақалағым болғандықтан, мен осылай үйге бір мезгіл от жағамын. Кешке жан жақтан тезек теріп алып келемін да, ал қаптағы тезектерді қаптап кіргізіп қойғанбыз ішке. Оны қыстың күні жағамыз деп, қыстық азығымызды. Біздегі осылай тема: күндіз күн жылы, кешке күн суық, азанда күн суық болады. Сол уақытта кішкентайымды ауыртып алмаудың себебі. Мынау менің үлкен қызым. Бұл мен әр базарға барған сайын осылай машинаны жуып. Бұл енді жаздың күні түсірілген видео, екіқабат кезімдегі видеоны жалғап жібере салдым. Бағалап кетіңіздер. Біздің отбасы, біздің семья, жас отбасыны биікке көтеру сіздердің қолдарыңызда. Тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Мен сіздерді күтемін. Сау болыңыздар!